Вклад в укрепление Казахстана Евразийского национального университета накануне празднования Дня независимости отмечен высокими наградами. Рахметкажы Берсинбай, ученый-генетик, Нурболат Джайшибек, доктор физико-математических наук, Сланкожа Каракыстык, начальник штаба гражданской обороны и чрезвычайных ситуаций. Бұл награда әрине менің көп жылдан бергі өмір бойы өзімнің жағы алдыма ұстап келген мақсатымның нәтижесі деп ойлаймын. Біріншіден, екіншіден бұл награда жалғыз менің наградам емес, бүкіл құқық қорғау органдары қызметкерлерінің, оның ішінде ардагерлерінің жағы құрметті атағы деп сенемін, ойлаймын. Неге десеңіз, біздің ішкі істер органдарында бұрын маған дейін ешкім бұндай атақ алған жоқ. Бұл құрметті атақ осы ішкі істер органдарындағы бірінші болып, соңы болмасын, бұдан кейінде біздің органда қызмет ететін көптеген мына тыныштық, халқымыздың тыныштығын қорғайтын, әділдігімізді қорғайтын жағы, біздің тәртібімізді қорғайтын қызметкерлердің ішінде көп деген талантты адамдар көп, өте көп. Соларға жұғысты болсын деп ойлаймын, мынау соның басы болсын, бұдан кейінгі де жағы талантты іні қарындастарымыз осындай атақтарға жете берсін деп ойлаймын.